сіз өзіңіздің уақытыңызды үнемдейсіз біріншіден. Екіншіден, сізге миыңызда да порядок болады, қай кезде қалай екенін білесіз. Үшіншіден, сіз алатын мысалы жарнамаға алдын ала алып қойдыңыз, қай жерлеріне жарнама қоятыныңызды білесіз. Бұл деген өте ыңғайлы. Мысалға, сіз өзіңіздің парақшаңызды жарнамалауды жоспарлап қойдыңыз. Осы мамыр айына сіз мынандай контент план жасайсыз. Мысалға, мамыр айының басында сізге жарнама жасадыңыз, сізге жаңа оқырмандар келді, яғни сіз таныстыру постын жазасыз. Сол жаңадан келген оқырмандармен танысасыз, өзіңізді таныстырасыз, сұрақтар қоясыз, олар сізге өздері туралы жазады. Одан кейін сіз келесі посттарда, мысалы стористарда осыған дейін жазылған қызықты посттарыңызды шығарып қоясыз, міндетті, чтобы олар оқыды. Өзіңізді көрсетіп сториста түсіресіз, және мынандай посттар жазасыз, оларды жылыту үшін. Мысалы, сіз жаңағы киім тігумен айналысасыз деліге, жылытқанда қалай бір точку соприкосновения табу үшін, олар сізді ақырындап жақсы жағыңыздан тану үшін, сізге үйрену үшін күшті посттар жазып, әңгімелеріңізді жазып, мысалы, күйеуіңізбен қалай таныстыңыз, балаңызбен қалай уақыт өткізесіз, қалай ойнатасыз, мысалы, 1,5 жастағы баламен қалай ойнау керек, осындай әдістер бар деген сияқты пайдалы посттарыңызбен бөлісу арқылы олар сізбен ақырындап жылиды. Одан кейін, мысалы, өзіңіздің балаңыздың үстінде фотоға түсіріп, жаңағы киімдеріңізді шығарып, ақырындап уже сіз сол товарларыңызды оларға сата аласыз, көрдіңіздер ме? Сол жоспар арқылы, сол мақсаттарыңызды орындау арқылы осындай контент план жасайсыз, көрдіңіздер? Бұл өте керек дүние. Және сіз фотоларыңызды да жоспарлап қою керек. Мысалы, алдын ала ол парақшаңызда қалай көрінеді. Мына фото бүйтіп кәдімгідей қолданып, мынау былай екен, мынау былай екен, мысалы, әртүрлі фонда болуы мүмкін, әртүрлі түстермен, көрдіңіздер ме? Парақшаға кіргенде үйлесімді болу керек. Сіздің парақшаңызға жаңа подписчиктер кірген сайын, олар сіз парақшаңызға қарағанда көріп тұру керек, бұл әдемі, үйлесімді парақша екенін, көрдіңіздер? Сіз соны міндетті түрде бақылап отыруыңыз керек. Сол бақылау үшін керек контент план деген. Мен оны всегда қолдаймын, әрқашан өзім қолданамын, контент плансыз жүрмеймін. Бұл өте маңызды сіздің жаңағы перспективаңыз үшін. Көрдіңіз, міндетті түрде назар аударыңыз бұған. Мінекей біз контент тақырыбына келдік. Үлкен блогты бастаймыз. Жалпы контент деген нәрсені не екенін көп адам біле бермейді. Және сіздерге де міндетті түрде ертең көп ақпараттар білгеннен кейін шатасып, ұмытып қалып жүрмеңіздер, жаттап алыңыздар. Жалпы контенттің не екендігін оңай жеңіл тілмен түсіндіремін сіздерге. Контент деген ол кәдімгі кез келген ақпарат. Ол дегеніміз фото, аудио, видео немесе құжат болуы мүмкін. Яғни осының барлығы контентке жатады. Осындай ақпараттың түрлері. Мысалы, мәтін, жаңағы текст. Мәтін ол ақпарат. Фото ол да бір ақпарат. Мысалы, аудио файлдар, мысалы, ол ақпарат. Видеозапистер, құжаттар, барлық ақпарат. Соның барлығы контент деп аталады. Басты контентке деген талап ол оның сапасы. Яғни ол өзінің құрамында пайдалы болу керек, бір пайда әкелу керек, бір ерекше болу керек, және қолжетімді болу керек. Контенттің форматтары жаңағы айтып кеткендей, ол мәтін, фотоизображение, видеозапись, аудио, немесе осының барлығы біріктірілген. Яғни, мысалы, бір видео болуы мүмкін, видеода суреттер бар, видеолар бар, және музыка, мысалы. Көбінесе солай ғой, осыны да контент деп айтамыз. Немесе бір текст болуы мүмкін, караоке болуы мүмкін, мысалы, сөздер жазылған музыкасымен. Немесе сондай бір видеоролик болуы мүмкін, немесе бір слайд болуы мүмкін. Сол да контентке жатады. Осы аралас контенттің осы форматы, мысалы, бір видеода, мысалға, фотода болса, мәтін болса, музыка болса, яғни аралас контент жақсы вариант болып табылады.
себебі адамдар әртүрлі болады, аудиалдар болады, визуалдар болады. Біреуге мысалы оқыған ұнайды, біреуге картинка көрген ұнайды, біреуге видео ретінде оқыған ұнайды, мысалы біреуге тыңдаған ұнайды. Мысалы кейбір адамдар кітап оқығанды ұнатса, кейбір адамдар кітап оқығанды ұнатпай, аудио кітаптар тыңдағанды ұнатады. Сол себептен араласа қолданған тоже жақсы болып саналады. Мысалы 2017 жылы осы Инстаграмда тренд болды кәдімгі видеоға. Тек қана 2017-де емес, негізі 2018-де де болды. Кәдімгі видео контент более трендовый болды да, ал қазір уже более живой видеолар, яғни стористар неге жатады, более трендовый. Сондықтан бұны да ескеру керек адамдардың қызығушылығын. Контенттің 3 түрі бар. Основной басты 3 түрі негізінде енді үңіле берсек шыға береді. Ал басты дейтін жаттап алу керек сіздерге 3 түрі. Біріншісі ол көңіл көтеретін контент. Яғни оған кез келген жаңағы әзілмен, жеңіл желпі әңгімелер, күлкілі тақырыпта көңілді көтеретін видеолар, фотолар, мәтін жатады. Немесе әдемі суреттер, мысалы фотолар жатады, аудиолар, мысалы музыка көңілді көтеретін. Ол адамды шаршатпайтын, бір рахаттана отырып қолданатын контентке жатады. Мысалы құттықтаулар да болуы мүмкін. Оны жалпы біз көңіл көтеретін контент деп айтамыз. Екіншісі ол жаңалықтар. Яғни бір мысалы кәсіпкерлік жағынан жаңалықтар болсын, мысалы сіздің нақты бір блогыңызбен байланысты, өміріңізбен байланысты, немесе сіздің жұмысыңызбен, сіздің бизнесіңізбен байланысты жаңалық болуы мүмкін. Немесе елімізде не болып жатыр, мемлекетімізде соның жаңалықтары болуы мүмкін. Бірақ сіз оны тек жаңа Google'дан копировать етіп қоя салу емес, өзіңіздің ойыңызды айтып, сіз жақтан бір пікіріңізбен аралас жаңалық болса болады. Одан кейін обучающий контент дейді, яғни бір нәрсеге үйрететін, бір терең мағыналы сөздер болуы мүмкін, бір пайдалы ақпарат, мысалы мынаны қалай істеуге болады, қағаздан гүлді қалай жасауға болады, сыйлық қалай таңдаса болады, мысалы 14 февральға 8 наурызға қандай сыйлық жасаса болады деген сияқты. Немесе мастер-класстар болуы мүмкін, немесе бір мақалалар болуы мүмкін. Кез келген адамға бір нәрсе үйрететіндей, немесе өзіңіздің тәжірибеңізбен бөлісетіндей ақпарат болса, соның барлығын обучающий контентқа жатқызамыз. Одан кейін бір түрі бар, ол продающий дейді, жарнамалық немесе. Ол жерде кез келген жарнамалық посттар жатады, яғни мысалы бағасы жазылған бір акциялар туралы ақпарат, немесе бір товардың немесе қызметтің ақпараты, описаниясы, сіздің парақшаңыздың жарнамасы. Яғни сырттан жарнама емес, именно сіздің парақшаңыздың. Біз сол туралы сөйлестік қой, сіздің парақшаңызды әрқашан жарнамалап отыруыңыз керек, өз парақшаңызды да, өзіңізді де. Яғни ол да жарнамалық пост ретінде, жарнамалық контент ретінде жатады. Мысалы сіздің блогыңыздың ерекшеліктері, пайдасы деген сияқты. Сізбен қалай байланысуға болады, мысалы менің блогымды өзіңіздің достарыңызға кеңес беріңіздер деген сияқты намектары бар посттардың барлығы жарнамалық контентке жатады. Осындай жарнамалық контент 20%-дан аспау керек сіздің парақшаңызда. Яғни барлық SMM-щиктар осы қағиданы сақтауды айтады, себебі одан артық болып кетсе, ол тым артық болып, сіздің аудитория жалпы ешкімге ұнамайды ондай негізі. Сондықтан сіздің контентіңіз аралас болу керек. Тіпті 20-80-ді қолдансаңыз болады. Яғни 20% ол жарнамалық контент, ал қалған 80-і басқа аралас. Олар оның ішінде 50% мысалы развлекательный болуы мүмкін, 30% жаңалықтар немесе ақпараттық обучающий болуы мүмкін. Сондықтан міндетті түрде араластырып отыру керек. Өзіңіздің аудиторияңызға байланысты өзіңіз сезіп отырасыз, қай ақпарат больше сіздің аудиторияңызға жақсы өтеді, чем мынау деген сияқты. Сонда сіз өзіңіз сезіп отырасыз, жарнамалық пост көбірек шығарса бола ма, немесе азайтса бола ма, қаншалықты, қанша көлемде жасау керек екенін сезіп тұрасыз. Және сырттан жарнаманы қай уақытта, қанша уақыт шығарғанын өзіңіз біліп тұрасыз. Жалпы алғанда контенттің мақсаттары.
мақсатты дегенде жұмысы қандай? Ол жалпы осы желідегі, сіздің социальный сеть дейді ғой, әлеуметтік желіде аудиторияны өсіру мақсаты. Сол аудиторияның сіздің парақшаңызды оқуын, үңілуін, сізге жақындай түсуін өсіру, сізге деген сенімі өсіру, сізге деген ынта жігері ашылуын ояту. Және бұл әрине осы әлеуметтік желідегі ең бір жақсы бір құрал ретінде саналады. Яғни сатудың құралы ретінде саналады. Контент план тақырыбы. Бұл өте маңызды тақырып. Өте маңызды және өте бір қиын десек болады. Өте емес, енді өзінің бір қиындықтары бар, бірақ нәтижесі өте керемет. Көп блогерлардың жасайтын қателіктері осы контент планға келіп тіреледі. Контент плансыз жұмыс жасайтын көп блогерлар осы блогерлік сферасында көп қиындықтарға тап келеді, бірақ сіздер ол қиындықтарға келмейтін боласыздар, егер де міндетті түрде осы контент планды қолдансаңыздар. Контент план дегеніміз не? Ол деген сіздің шығаратын посттарыңыздың нақты уақыты белгіленген тізімі. Ол сіздің парақшаңыздың структурасы дейді ғой, құрамын анықтайды. Жалпы сіздің осы әлеуметтік желідегі бар болмысыңызды анықтайтын зат. Осы контент планмен жақсылап жұмыс жасасаңыз, сіз нағыз ғажайып нәрселер жасай аласыз. Ол сіздің өміріңізді де, жұмысыңызды да жеңілдетеді. Бұл осы контент план нені білдіреді, вообще не үшін керек? Бұл деген көп біле бермейтін адамдар нәрсе, қолданбайтын дұрыс емес нәрсе. Мысалы, олар ойлайды, что кез келген уақытта өзің не жазғың келіп кетті. Мысалы, дәл қазіргі уақытта қашан кез келген уақытта жаза салу қате негізі. Сіз оны алдын ала ойланбай, бұл не үшін жазып жатырсыз, оны дұрыс ақпарат ретінде бұл дұрыс па, соған тексермей парақшаңызға сол постты шығара салу дұрыс емес. Себебі сапалы, сауатты контент сіздің профиліңізде ол әдемі бір сапалы дүкендегі прилавок дейді ғой, дүкеннің бір ассортименті сияқты. Дүкендегі ішінде тұрған ассортимент сияқты. Ол әртүрлі болу керек, ол қызықты болу керек, және ол уақытында пайда болып отыру керек. Яғни сіздің посттарыңыз, сіздің публикацияңыз, сіздің контентіңіз, сіздің парақшаңызда. Мысалы, елестетіңіз, сіз бір дүкендесіз, ол жерде жаңағы продуктылар мысалға өздері қашан әкелгілері келеді, қай уақытта сол кезде әкелсе. Немесе өздері қандай тауарларды қойғылары келеді, соны ғана қойса. Сізге ұнайтын емес, сізге керек емес, өздеріне қайсысы ұнайды және өздеріне не керек, соны ғана қойса. Немесе бір супермаркет болса, 24 сағат жұмыс істейтін, сол жерге соның коммерсанттары, например, решают, что адамдардың барлығы торт жақсы көреді, пирожное жақсы көреді, все, біз сол жерге пирожное мен торт қана әкелеміз деп солай істеп қойса. Бұл деген дұрыс емес қой. Себебі қолданушылардың да желанияларын міндетті түрде орындау керек, ескеру керек. Көріңіз, осылайда әлеуметтік желіде тоже солай. Егер сіздің парақшаңыз тек сіздің ойларыңызға ғана, сіздің айналаңызда ғана болса, сіз алысқа бармайсыз. Контент план жалпы сіздің тақырыбыңыздан тұрады, сіздің негізгі тақырыбыңыздан және сіздің тақырыбыңыздың айналасына ұқсас тақырыптардан тұрады. Мысалға, сіз юбкалар туралы айтсаңыз, сіздің тақырыбыңыз юбкалар, и соған ұқсас тақырыптар, ол яғни басқа да киім түрлері болуы мүмкін. Немесе сіз фудблогерсіз, сіз соған ұқсас уже ыдыс-аяқтар туралы айтуыңыз мүмкін. Үйде жаңағы үйді жинастыру жөнінде, немесе бала тәрбиесі туралы да айтсаңыз болады. Тек қана сол тақырыпқа ғана тіреліп қалмай. И алдында айта кеткендей, контенттің өзінің түрлері бар ғой, жаңа көңіл көтеретін ақпараттық
жарнамалық деген сияқты біз оны жаңағы соотношениесі, көрсеткіші бір-біріне деген үйлесімділігі қандай болу екенін білеміз. Жарнамалық посттарыңыз 20%-дан аспау керек, және де ақпараттық посттарыңызда тым көп болып кетпеу керек, арасында міндетті түрде бір жаңалықтар немесе көңіл көтеретін контентті шығарып отыру керек. Енді қараңыз, жалпы осы контент план қалай жұмыс істейді, бұны солай елестетіп көрейік, сіз нақты түсіну үшін мысалмен. Мысалы, сіздің аудиторияңыз, сіздің жаңағы целевая аудиторияңыз Инстаграмда отыр. Жаңағы Инстаграмға шұқылап, Инстаграмға кірді, лентаны листать етіп жатыр, қандай жаңалықтар бар екен деп. И оның лентасында әртүрлі жаңалықтар, жаңағы запистер шығып жатыр, фотолар біреулердің. И оған бір фото ұнайды, көзін жаңағы қарайды, ұнады, назарын аударды, оқыды, сосын лайк басты немесе репост жасады. Егер де ұнаса ол пост, ол адам парақшаның ішіне кіріп қарайды, ол мынау қандай жаңалықтар бар екен де, басқа да фотоларын қарап парақшаны кіріп изучать етеді. Немесе ол жаңадан жазылған бір блогер болса мысалға, сөйтіп мысалы сіздің де постыңызды оқыды, сізге лайк басты, сіз ұнадыңыз, сіздің парақшаңызға кірді, былай қарап шықты, көзбен фотоларыңыз былай қарап шықты, бір-екі посттарыңызды оқыды, ұнатты, тіпті сізбен ары қарай бір жұмыс істегісі келіп кетті. Мысалы солай сізге деген сенім артып, сіздің бір парақшаңыз оның көзінде жақсы бір, как сказать, лояльностьқа айналып жатыр, сіздің жаңа лояльный подписчигіңіз десе болады. Мысалы, егер сіз марафонмен немесе бір курстарды сатумен айналыссаңыз, сондай әдіспен сіздің саудаңызда жүреді. Бұл деген классика. Былайша айтқанда бұл классический түсіндіру менің сізге деген. Егер мысалы сол адам парақшада қарап отыр, и сіздің посттарыңыз шығып жатыр, например, и ол бүгін көрді мысалы пост, кеше көрді, ертеңде бірдей однотипный посттар көрсе, скучный мысалы ақпараттық посттарды көре берсе, немесе ыңғы жарнама көре берсе, яғни сіз ыңғы жарнама шығара берсеңіз тек қана, ол не істейді? Ол шыдамы таусылып, кәдімгідей тіпті жынданып, іші пысып, жалығып, сізді мүлдем көргісі келмей қалуы мүмкін, ұнатпай, ой, неме жарнама шығара береді деп кәдімгідей, енді білесіз ғой қандай сезім болатынын, ұнатпай сізден отписка жасауы мүмкін. Көрдіңіз, сондықтан сондай болмас үшін, немесе сіз күнде өзіңіздің қайғыры ойларыңызды ғана жазып, бір мағынасы жоқ фотоларыңызды ғана шығарып, мағынасы бір цитаталар шығарып, ыңғай сондай посттар шығара берсеңіз, кез келген уақытта күн болсын, түн болсын, и ол сіздің сол посттарыңызды көре берсе, ол бір күні шынымен де жалығып, сізден ешқандай пайдалы ақпарат жоқ, бұл адам менде не істеп жүр деп сізден шығып кетеді. Көрдіңіз, сондай нәрселер болмас үшін сізге контент план керек. Бұл және не үшін керек? Бұл сіз қандай пост бүгін шығарсам екен, ертең не шығарсам екен, подписчиктарыма не айтсам екен деп гадать етіп отыру үшін, отырмас үшін, сіздің нақты бір жоспарыңыз болу үшін, және сіздің уақытыңызды үнемдейтін, сіздің нервіңізді да үнемдейтін әдістердің бірі өте маңызды. Негізінде сіз өзіңіздің контент планыңызды жасау үшін просто сіз түсіну керексіз, бұл не үшін сізге керек болды. Осыны түсінсеңіз болды. Ары қарай контент планының тақырыбын жалғастырамыз. Бұл жерде мынандай айта кететін нәрсе бар. Яғни рубрикалар жайында айтамыз. Рубрика дегеніміз не? Ол деген тұрақты посттардың тақырыптары. Сізде болатын бір тақырыптағы шығып отыратын посттарыңыз. Ол посттар сіз мысалы сіз экспертсіз ол жерде, сіз білетін тақырыптар ол. Яғни сіз одан разбирать етесіз, түбегейлі білесіз, сол ақпаратпен бөліскіңіз келеді, сол тақырып тәжірибеңіз болды немесе сол бойынша. Сондай сізде тақырыптар бірнешеу болуы мүмкін, бір-біріне ұқсас, бірақ әртүрлі. Мысалы бала тәрбиесі туралы, гүлдер өсіру туралы, немесе фудблог дегенде рецепттер аптасына бір-екі рет, одан кейін үйді жинастыру бойынша бір лайфхактар. Вот сондай сізде мысалы 4-5 рубрика бар, иә. Негізі кеңес беру бойынша, негізі мен кем дегенде 3 рубрика болғанын дұрыс есептеймін, дұрыс санаймын, ал бірақ максимум 7.
самый оптимальный 7, одан артық рубрика тым көп болып кетеді. 3-7 рубрика нормально. Осы рубрикалар не үшін керек? Олар сіздің парақшаңыздың структурасын, құрамын, яғни дұрыс болуын, дұрыс қалыптастыру үшін керек. Яғни сіздің подписчиктеріңізге не керек, соны беру үшін бір жағынан. Чтобы олар білді, что сізде қандай нақты тақырыптар бар, және олар қай уақытта шығады, чтобы олар соны түсінді, и олар біліп отырды, қашан сізде сол рубрика деп орысша айтып жатырмын, айып етпеңіздер, айдар деп айтсам, жоқ, рубрика деп айта берейінші, солай түсініктірек. Яғни сіздің рубрикаңыз қашан шығатынын білу үшін. Өте керемет болады егер сіздің мысалы бір рубрикаңыздың нақты бір уақыты болса. Яғни әр сенбі сайын сіз рецептіңізді шығарасыз. Мысалы аптасына бір рет. Әр жексенбі сайын фитнеспен айналысып жатқан бір видеоңызды, бір жаттығуларыңызбен бөлсесіз. Сонда сіздің аудиторияңыз соған ақырындап үйреніп алады да, үйреніп алғаннан кейін уже сізсіз өмір сүре алмай қалады. Өйткені күтіп отырады. Өйткені сіз оған қызық, сіздің нағыз аудиторияңыз. Ол бұл жерде андай эффект ТВ дейді. Мысалы телеканалдарда біз бұрыннан бала кезімізде өстік қой, уже біліп аламыз. Мысалы әр суббота сайын мынандай бағдарлама болатын, соны дайындалып, сол уақытында уже көруге дайындалып отырамыз. Немесе сериал көргенде кәдімгідей подсаживаться етіп. Вот сондай эффект туындайды, өзінің сүйікті блогерлердің сүйікті рубрикаларын күтіп көреді. Сіз де сондай жасауыңыз керек. Сол үшін рубрикалар керек. Және әр рубрика бойынша алдын ала 3-4 пост дайын болу керек. Яғни сіз болашақта шығаратын посттарыңыз дайын болу керек. Осымен сіз нақты контент планыңыз құрастырасыз. Енді контент планда маңызды бөлігіне көштік. Ол планымыздың графигі. Қалай жасаймыз? Яғни ол бір таблица, сіздің алдын ала шығатын постыңыздың уақыты, қай күні белгілену керек, және қандай тақырыбы посттың. Тіпті өте керемет болады егер сіз алдын ала постыңызды жазып қойсаңыз. Немесе қаңқасын жаза салса да болады. Мысалы, посттың тақырыбы белгілі, және пост қысқаша не туралы екенін қаңқасын ғана жазасыз. Яғни әрлеп, өңдеп, супер дайын, 100% дайын қылдырмайсыз. Тек қана қысқаша пост не жайлы, осылай да осылай основной моменттерін жазасыз. Кейін уже мысалы ол пост ертең шығатын болса, уже сол күні отырып дайындап, кәдімгідей толықтырып, үйлесімді қылдырып, дайын қылдырып шығарасыз. Осы график, контент планның графигі не үшін керек? Ол сізге біріншіден уақытыңызды үнемдейді. Яғни сіз еще өзіңіздің миыңызды әрқашан ойлап жүрмейсіз, қашан, қалай мен шығарамын ол посттар деп. График ол сізге нақты білуге көмектеседі. Сіз осы график арқылы нақты білесіз, что сізде понедельник таңертең сізде мынандай пост, шабыт жайлы пост дайындалып тұр, сіз сол пост шығаратыңызды білесіз. Ал среда күні мысалы кешке бір отзыв пост шығаратыңызды білесіз. Көрдіңіз бе? Бұл жерде фишка в том, что сіздің уақытыңыз, бір-ақ рет қана уақытыңызды бөлесіз осы контент планның графигін жасауға, және оны кәдімгідей үнемдейсіз, и болды. Ары қарай сол план бойынша кете бересіз. Енді түсіндіріп керек емес шығар, план деген не үшін керек, вообще планның сондай жақсы болатындығын. Сол сияқты кәдімгі басқа да бір жұмыстағыдай сіз өзіңіздің жұмысыңызға осындай план ретінде қарасаңыз, бұл өте керемет болады. Бұл біріншіден өте ыңғайлы. Сондықтан сөйтіп осы посттарыңызды барлығын бір-бірімен үйлесімді етіп, кәдімгі сапалы етіп, сәйкестендіріп алуға болады. Яғни осындай күні осындай пост, ертең мынандай пост, одан кейін мынандай пост деп бір айға жасасаңыз болады, немесе бір аптаға. Мен өзім кейде бір айға общем жасаймын, бір ориентировочно, прям қатты үңілмеймін, но все равно примерно осылай да осылай жарнамалық посттарымды араластырып, бір аптада көңіл көтеретін посттарымды, мысалы менде бір аптаның ішіне міндетті көңіл көтеретін пост болады, бір-екі пост, әр үшінші пост ақпараттық пост, және әр 4-5 пост жарнамалық пост. Солай үйлесімді етіп істеп қоямын. Сәйкесінше фотоларын да дайындап қоямын. Осындай фотолар шығады, осындай шаблондар
осындай посттың тақырыбымен шығады деп. Қай жерде осы графикті жасаймыз? Негізі сіз егер компьютерді қолданғанды ұнатсаңыз, негізі Excel бар ғой, Excelді қолдансаңыз болады. Немесе өзіңіздің телефоныңызда блокнотыңызды қолдансаңыз болады. Немесе кәдімгі қағаз блокнотқа жазып, сызып қолдансаңыз болады. Мен негізі содан бастаймын, одан телефонға көшіремін. Немесе кәдімгі профессиональный SMM планер деген приложениялар бар, соны қолдансаңыз болады. Бірақ менің кеңес беретінім, барлық біздің жобада қыздар үйреніп алған, соған превью деген арнайы приложение бар. Келесі видеоурокта сол жайлы нақты көресіз қалай жұмыс істейтінін. Вот соны қолданыңыз. Ол жерде сіз кәдімгідей алдын ала Instagram парақшаңызға шығара алатын фотоларыңыз, посттарыңызды көре аласыз. Бір-бірімен орын ауыстыра аласыз. Кәдімгідей мынандай сетка сіздің шығатын фотоларыңыздың. И сол жерде кәдімгідей жоспарлайсыз. Осындай күн осындай фото, одан кейін мынандай фото, бір-бірімен үйлесімді алдын ала көріп тұрасыз. Сіздің парақшаңыз бір аптадан кейін қандай болып көрінеді, стилі қандай болады, бір айдан кейін қалай көрінеді мысалға. Ал копирайтинг тақырыбына көштік. Жалпы копирайтинг деген сөзді естіген боларсыздар, бірақ нақты не мағына беретінін естімеген боларсыздар. Негізі копирайтинг деген сөз ағылшыннан келген, ол деген жарнамалық тексттерді құрастыру деген мағынаны береді екен. Жаңағы жарнамалық деген ол продающий посттар, имиджевый, презентационный тексттарды құрастыру деген мағынаны береді. Немесе тексттарды заказға құрастыру, жазуды білдіреді екен. Қарапайым тілмен айтқанда копирайтинг деген ол жазу, бір текст құрастыру, мәтін жасау. Яғни біздің осы блогерліктегі негізгі жұмысымыз, негізгі бағытымыз ол жазу, посттарды жазу. Осындай тақырыпқа келді, өте маңызды тақырыптардың бірі. Енді бұл жерде мен мынандай нәрседе бастағым келіп тұр. Енді бір-біріне сәйкес келмейтін фраза айтқым келіп тұр. Біріншіден, жазу деген ол табиғи оңай нәрсе. То есть сөйлеу сияқты табиғи нәрсе. Екіншіден, жазу деген ол оңай емес. Бір жағынан бұл табиғи, бірақ бір жағынан оңай емес. Бұл жерде мағынасы қандай? Бұл деген жазу ол жақсы жаза білу, ол жақсы сөйлеу білу сияқты бір білім. Бұл бір өнер. Бұл да бір адамның қабілеті десем болады. Және оған міндетті түрде үйренуге болады. Жазып үйрену үшін просто жазу керек. Басқа ешқандай бұл жерде секрет жоқ. Егер сіз бұрыннан бері бір кішкене болсын жазу жазсаңыз, бір шығармалар жазсаңыз, күнделік жүргізсеңіз, немесе уже Instagram парақшаңызда бір посттар жазып, бір ойларыңызды жазсаңыз, уже молодецсіз, значит сіз өзіңіздің жазу қабілетіңізді жаттықтырып келе жатырсыз деген сөз. Негізі кім бұл тәжірибені қолданып келе жатыр, жалпы бір шимайлар жазып, жалпы жазумен айналысатын адамдар, оларға кішкене жеңіл болып келеді, бірақ ол уақыттың ғана еншісінде. Бұл жерде айтатын нәрсе, мынандай бір өтірік нәрсе бар. Көп адамдар солай ойлайды негізі. Мен де солай ойлағам, мен де соны қателескен өте бір өтірік нәрсені айтқым келіп тұр сізге. Адамдар былай ойлайды да, чтобы жақсы бір әсер қалдыру үшін, немесе бір крутой болып көріну үшін, бір жақсы жазушы ретінде көріну үшін көп нәрсе жазу керек, бір көп шығарма, ұзын сонар текст жазу керек деп. Но на самом деле ол олай емес. Өйткені мынандай сөз бар ғой, краткость сестра таланта дейді ғой. Бұл деген рас нәрсе. Егер сөздің мағынасын қысқаша етіп жеткізу өте қиын нәрсе, және өте дұрыс нәрсе негізі. Ол деген қиын, неге? Себебі шығарманы үш бет қылдырып жазу ол өте оңай. Ал қысқа қылдырып, түсінікті қылып жазу өте қиын. Сондықтан да жаңағы егер жазулар көп болса, ұзын сонар текст жазылса, ол тексттің сапасы жақсы деген сөз емес. Әрине ұзын сонар текст жазуға болады, бірақ біз түсінуіміз керек. Біз не үшін жазып отырмыз, оны кім үшін жазып отырмыз, және оны адамдар оқи ма, бұл керек па?
жалпы копирайтинг осы сұрақтарға жауап береді. Вот сондай тақырып. Жалпы сіз анықтап алу керексіз, сіздің парақшаңыздағы оқырмандар қандай адамдар, оларға ұзын сонар посттар, жалпы қызықты ақпараттар керек па, немесе соған қызыға ма, олар оқи ма, немесе оларға мынандай адамдар ма, оларға бір көтендерін шығарып болған қыздардың фотолары, немесе әдемі киініп алған қыздардың фотолары, мән мағынасы жоқ, бір цитаталары бар, жай ғана бір-екі сөз жаза салған аккаунт қызық па? Егер сондай адамдар болса, ол адамдар сіздің аудиторияңыз емес, егер сіз өзіңіз ондай болмасаңыз. Вот сол себептен біз целевой аудиторияны жасадық, және сол сіздің целевой аудиторияңызға сәйкес посттарды да солай жазамыз. Өйткені біз білуіміз керек, сіздің жазатын посттарыңыз сіздің аудиторияңызға сәйкес келеді ме. Және мынандай маңызды зат, пост жазған кезде өзіңіз қалай сөйлейсіз, солай жазу керек. Вот. Егер сіз көп сөйлесеңіз, скорее всего, сіздің постыңыз да ұзақ болады деген сөз. Мысалы, мен өзім көп сөйлеймін, байқаған шығарсыздар, и посттарды солай жазам. На самом деле адамның қаншалықты ойы көп, оның сөздері де көп болады негізі. И тексттар да солай болады. Сондықтан ол солай. Және текст жазған кезде, пост жазған кезде сіз өзіңізге мынандай корона қойып алмауыңыз керек. Ой, все, мен блогермін, мен жазушымын, мен крутой текст жазатын адаммын деп, бір қазір күшті бір нәрсе деп қиын қылдырып, ойластырып, қара сөздерді қолданып жазуға тырыспаңыз, бұл түбегейлі қате болады. Біріншіден, сіз адамсыз, сіз тұлғасыз, және сіздің сол текстіңізде, сіздің постыңызда сол көрініп тұру керек кәдімгідей. Сіздің жүрегіңізден шығып тұру керек, сіздің шынайы бейнеңіз көрініп тұру керек. Сондықтан максимально шынайы болуға тырысыңыз. Қалай ойлап тұрсыз, қалай ойыңызға келіп тұр, өмірде қалай сөйлейсіз, тура солай жазасыз. Еш нәрсе ойлап таппайсыз, еш нәрсе нетпейсіз, қиналмайсыз, қиын сөздерді жазбайсыз. Керісінше, Инстаграм ол біріншіден социальный сеть, бұл жерде адам көңіл көтеру үшін, бір нәрсе көңіл көтеріп рахаттану үшін, демалу үшін кіретін жерді. Бұл жерде керек емес қиын сөздерді көбінесе адамдар ондайды оқи қоймайды. Аудитория ондай емес, жалпылай алғанда. Көбісі ойлайды, жаңа қиын сөздер қара сөзбен жазған это круто деп. Негізінде олай емес, қатты қателеседі. Сондықтан ол жөнінен еш уайымдамаңыз. Менің сізге айтатын кеңесім өте маңызды. Өйткені көп қателесіп келіп жатады. Бұл деген өте маңызды. Негізінде текст чем қарапайым, жаңа қарапайым сөзбен жазылған, түсінікті болған сайын ол текст жақсы болады. Сіздің аудиторияңыз сізді жақсы оқи бастайды, сіздің парақшаңыз да жақсы тез дамиды. Сондықтан оны қиналып, күшті қылдырам деп ойламаңыз. Бұл жерге просто сізге копирайтингтің кейбір техникалар ғана қажет болады. Ол өте оңай, ол сіздің текстің мән мағынасына сәйкес келмейді, ол технический моменттері, оны сіз тез үйреніп аласыз, болды. Сіздің посттарыңыз күшті болады одан кейін. Соған сенімді болыңыз, еш нәрсеге уайымдамаңыз. Сонымен тоқетерін айтқанда, сіз қалай сөйлейсіз, солай жазу керек, және сіздің жазатын посттарыңыз сіздің аудиторияңызға сәйкес келу керек. Ал шынына келгенде сіз шынайы болу керексіз. Өзіңізге қалай ұнайды, солай жазуыңыз керек, болды. Сіздің өзіңіздің стиліңіз болады, сіз қайталанбас адамсыз, және сізді оқитын, сіздің уникальный оқырмандарыңыз міндетті түрде табылады. Сізге сіздің жазғандарыңыз ұнайтын адамдар міндетті түрде табылады, ол 100%. Осы копирайтингта жалпы біз блогер ретінде, біздің барлығымызда бірдей қажеттілігіміз бар. Бізге екі басты нәрсе қажет, білгіміз келетін зат. Блогер ретінде ол өзіміздің парақшамызда жақсы қызықты дүниелерді жазуды үйрену, және екіншіден өзіңіздің тұлға ретінде өзіңіздің қызметтеріңізді сату. Яғни сатпай тұрып сату. То есть мынандай сөз бар, научиться продавать, не продавая. То есть адамдар сіздің посттарыңызды оқығанда, жарнамалық посттарыңызды, ол жарнамаға ұқсамау керек, но при этом сатуға ынталандырып тұру керек. Копирайтингтің қандай түрлері болады, сол туралы айтайын. Біріншіден, ол сіздің контент планыңызбен сәйкес, сіздің ерекше посттарыңыз, сіздің текстіңіз. Сіз өз блогыңызды өзіңіздің тақырыбыңыз бойынша жазасыз, өзіңіздің бір-екі темаларыңыз бар, рубрикаларыңыз бар, уже жаңа контент планға жазып қойдыңыз,
мысалы тісті қалай адамның ойымен тазалауға болады, мысалы мынандай пост, стиральный машинкада мынандай киімдерді қалай жууға болады деп мысалға уже контент план жасап қойдыңыз. Және сіз соған сәйкес тексттарды, уже посттарды жазуыңыз керек. Яғни ол бір түрі болып табылады. Екіншісі фрирайтинг деп аталады. Яғни сіздің барлық ойларыңыз жазбалы түрде. Ол деген қалай? Мысалы, сізге бір күшті ой келді, сіз сонымен бөліскіңіз келіп тұр, соны аласыз да өзіңіз блокнотыңызға тоқтамай жазасыз. Яғни сіздің ойыңыз кетпей тұрғанда. Пока сол күшті бір идеяңыз, ойыңыз, посттың ойы кетпей тұрғанда тез жазып аласыз, барлығын тоқтамай. Одан кейін оны редактировать етіп жөнге келтіресіз, үйлесімділік жасайсыз, қажетті фотоны таңдайсыз, парақшаңызға шығарасыз, болды. Яғни сізде бұнда ешқандай контент жоспары жоқ, оны фрирайтинг дейді. Яғни фри деген ағылшыннан алғанда ол еркіндік, свобода. Яғни сізде ешқандай жоспарсыз, қай кезде ой келді, сол кезде шығара салу. Сосын рерайтинг, үшіншісі, ол деген бір, мысалы, интернеттен сіз бір күшті мақала тауып алдыңыз, бір статья. Сіздің, мысалы, парақшаңыздың тақырыбына сәйкес келіп тұр екен. Соны оқыдыңыз, мазмұндадыңыз және өзіңіздің сөздеріңізбен өзгерттіңіз, оны түбегейлі өзгерттіңіз, редактировать еттіңіз, оны әрледіңіз, өзіңіз сөздеріңіз қосып, өзіңіз түсінігіңіз бойынша, яғни ол тура сондай ұқсас текст емес, кішкене басқаша, бірақ бір мағынасы бір. Соны алып өзіңіздің атыңыздан парақшаңызға шығардыңыз. Бұл копирайтингта бұны копирование деп айтпайды, кәдімгідей осындай рерайтинг деген ұғым бар. Яғни ол текст сіздің кәдімгідей жаныңыздан өтті, сіз өзіңіздің ойыңызбен қосып жаздыңыз, ол 100% жаңағы копировать еткен жоқсыз, 100% сөздер сәйкес келмейді, мысалы сөздер ауыстырылған, мағынасы сізбен сәйкес өзгертілген, сондықтан оны рерайтинг дейді. Яғни переписывание деген сияқты, но өзіңіздің ойыңызбен. Мысалы, өзіңіздің тәжірибеңіз қосылған бір ерекше сөздеріңіз, ол кәдімгідей сондай копирайтинг түрі болып табылады. Оны да жасаса болады. Өзіңізге ұнаған бір тақырыптарды интернеттен алып, кәдімгідей шығарып, бірақ копировать етуге болмайды, сіз білесіз ғой, енді ол жағын білетін шығарсыз. Сосын кейін тағы бір түрі рекламный копирайтинг, яғни ол енді өте копирайтингті өте высокооплачиваемый дейді ғой, жақсы табыс табуға болатын қызықты түрі. Копирайтингта жалпы жақсы табыс табуға болады негізі. Сіз на заказ басқа адамдарға пост жазсаңыз болады. Ал жарнамалық посттар жасаңыз, бұл деген өте керемет, себебі бұл енді қиын түрі, бірақ жаңа высокооплачиваемый. Но зато қиын, енді логично, да, былай қарап отырсаңыз. Бұл жерге қандай тексттер кіреді? Ол, мысалы, товар немесе қызмет туралы посттар, бір курс, марафон, обучение, розыгрыштардың басталуы туралы, прямой эфир туралы, немесе өзі жайлы, өзінің блогы жайлы, немесе сайттағы тексттар, адамдар кірген кезде қызығып оқитындай, отзывтар, басқа бір адамдардың блогтарына кеңестер, немесе басқа бір қызметтерінің жарнамалары, бір компанияның күшті описаниясы, бір девиз ойлап табу, баннерға деген жаңағы листовкаларға жазба жасау, осының барлығы сол рекламный копирайтингқа кіреді, соған жатады. Тағы бір түрі ол спичрайтинг. Спичрайтинг деген ол кездесулерге, бір выступленияларға, совещанияларға, бір вебинарларға, обученияларға, прямой эфирларға арналған тексттің жазу түрі. Немесе видеоблогтарға алдын ала сіз қандай сөздер айтасыз, выступленияны қалай жасайсыз, соның барлық айтатын сөздеріңізді тізіп жазу спичрайтинг деп аталады. Бұл сізге жай білу керек ақпарат. Енді бұл жерден өзіңіз шешесіз, қай түрін қолданасыз, араластырып қолдансаңыз да болады, контент планмен міндетті түрде қолдандыңыз, анда-санда фрирайтинг та жасасаңыз болады. Сонымен осылай.